Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз камин қалау технологиясы. Камин ол латын тіліне аударғанда ошақ, пеш деген мағынаны білдіреді. Камин үй ішіндегі пештің бір түрі. Бөлмені жылытуға арналған электр немесе газды аспап. Бүгінгі тақырыпқа байланысты бейнежазба дайындаған болатын, соны әрі қарай тамашалаймыз. Бұл бізде қаланатын каминіміздің сызбасы. Бірінші біз қаланатын каминіміздің, пешіміздің астына бірінші фундаментті құйып дайындап аламыз. Бұл бізде дайын тұр. Осылай 1370 мм, 870 мм. Біз бірінші кезекте қаланатын тасымыздың әрбір қатарын қалау технологиясын дайындап аламыз. Бірінші қатар бір тасты қойып, фундаменттен екі жағын 5 сантиметрден ішке кіргізіп қойып аламыз. Содан соң бізде осы бірінші тасты қойып, әрі қарай жалғастырып кете береміз. Әр тасты қалаған сайын біз міндетті түрде деңгейлегішпен тексеріп отыруымыз керек. Егер біз деңгейлегішпен тексеріп отырмасақ, миллиметрге қателік кетсе, уже біздің жұмысымыз қате болып есептеледі. Міне бірінші қатары қойылды. Енді оның біз диагоналін тексереміз. Диагоналін біз бір бұрыштан екінші бұрышқа өлшейміз. Бұл жерде диагоналы бірдей болу керек. Бізде бірінші қатар дайын. Әрі қарай екінші қатары бастаймыз. Бірінші тасты қойып, екі жағына деңгейлегішпен тексеріп алып қоямыз. Осылай әр бұрышына тастарды қойып, тегістеп қойып шығамыз. Егер біз бірінші бұрыштарын тегіс шығармасақ, ол қисық кетуі мүмкін. Біз ашық қалдырып кеткен ортаны өлшеп алып, үстіне бұрыштаманы, яғни угольник саламыз. Өйткені тасты сол бұрыштаманы үстіне орнату үшін ойықтар жасап аламыз. Ол қаланған тастармен бірдей болып тұру үшін осылай кесіп алып үстіне орнатамыз. Бұл орнатқан тасымыз алдында маңдайшасы дейміз. Маңдайшасы 5 сантиметр алдыға шығарып қалаймыз. Өйткені біздің жасап жатқан жұмысымыздың сәнді, әдемі болып шығу үшін осылай жасаймыз. Бірінші біз мына ортасында тастарды осыларды бірінші қойып алдық біздер. Содан соң екінші жағын қойып алынады, яғни оларды 3-4 сантиметр сыртқа шығарылып қаланады. Бұл жерде ең артына жетпей қалған жеріне біз өлшегішпен өлшеп, оның өлшемін алып, тасымызды кесіп саламыз. Мына жердегі біз ортадағы тастарымызды бұрыштамамен кестік. Өйткені біздің жаққан отымыз тіке шығып, бұрылып жоғарыға кету үшін осылай кесіп аламыз. Үсті 1,90 мм, асты 1,25 мм етіп өлшеп кесіп саламыз. Мына бізде ортасы алдындағыдай өлшемдермен кесіп салына береді. Енді біз мына угологымызды саламыз. Бұнда уголок тастарды ұстап тұру үшін ол тастан 5 сантиметр артқа тартылып қойылады. Бұл енді бізде салып жатқан пешіміздің ең соңғы қатары десек те болады. Бізде бұл бірінші тастарды қойып аламыз, ал мына белгіленген тастарымыз олардың арасындағы өлшемдерін өлшеп алып, сол жерге кесіп саламыз. Екінші қатарда
бұл кесілген тастар дәл осылай кесіп алып, оны екінші жағына қоямыз. Өйткені бізде связка бірдей связкалары келу керек. Міне бұл бізде жұмыстың аяқталған көрінісі. Бұған 600 тас, 400 кг песок, 150 кг глина, 50 кг цемент және уголоктар жұмсалды. Бүгінгі тақырып бойынша түсінбеген жерлеріңіз немесе сұрақтарыңыз болса, комментарий қалдырыңыздарға болады, немесе WhatsApp желісі арқылы хабарласуларыңыздарға болады. Бүгінгі тақырып осы. Сау болыңыздар.